Мәжіліс мемлекет башысының жолдауын заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге дайын. Бұл туралы палата төрағасы Нұрлан Нығматулин мәлімдеді. Ол ең алдымен жыл соңына дейін мемлекеттік қызмет жүйесін қайта жаңғырту үшін тиісті заңдарға түзету енгізу қажеттігі туралы айтты. Сонымен қатар президенттің өнеркәсіптік әлеуетті толық пайдалану туралы тапсырмасына тоқталды. Ұлттық экономиканың стратегиялық қуатын арттыру үшін тез арада қайта өңдеу ісінің жаңа салаларын дамыту керектігіне тоқталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің жолдауында уақыт талабына сай даму бойынша негізгі бағыттарды және батыл қадамдарды көрсетіп берді. Ол еліміздегі барлық салаларға арналып отыр. Сондықтан осы бастамаларды сапалы заңдармен қамтамасыз ету депутаттық корпустың негізгі міндеті болып табылады.